Жәннатқа барсақ, бәріміз құрдас боламыз. Сағынып тұрар бір-бірін шын дос боламыз. Шаттықтан бар жұрт мақтадай қалықтайтын болады. Қанша өмір сүрсе де, еш адам жалықпайтын болады. Күйбең тірлікпен күйі кетіп, торықпайтын болады. Ит тістеп, жылан шағады деп, қорықпайтын болады. Жалақы қашан тиер деп, зарықпайтын болады. Жұмыстан қысқарып қалам деп, қамықпайтын болады. Өсен деп, онда ешкімге пара бермейсің. Жер мен үй сұрап, әкімге бара бермейсің. Кигеніміз жібек, ыдысымыз алтыннан болады. Ыстық соғықсыз ауа райы салқыннан болады. Ләззаттан балқып, бақыттан балбырайтын боламыз. Көркіміз күнде нұрланып, албырайтын боламыз. О жақта бүгін көргенің ертең болмайды. Бұ жақта ешкім ондағыдай көркем болмайды. Жақпайтын тамақ жеп, онда ішің ауырмайды. Халуадан асап жесең де, тісің ауырмайды. Мың жүзім дәмі бір-біріне ұқсамайтын болады. Мезі етіп адамдар бір-бірін қыстамайтын болады. Жанұяның ойлап жағдайын жасып жүрмейсің. Қарызданып қалып біреуге қашып жүрмейсің. Ондағы өмір ешқандай сынақ болмайды. Не істедің, неге өйттің деп сұраққа алмайды. Ондағы шаттық жалауы құлап қалмайды. Шайтан жоқ онда, бөгде әйел ұнап қалмайды. Бұлақтар, көлдер, өзендер шырын бал болады. Бұлбұлдар әні сүйкімді шырылдар болады. Әйелің сені әр қыздан қызғанбайтын болады. Бүгін тазалап ойларымызды, қайда болды деп күнәдан сызданбайтын болады. Ойларымызды құштарлық толы кеуделер күмбірлейтін болады. Ойдағымызды іштарлық жайлы адамдар аспенен дым білмейтін болады. Тойларымызды ұмытып кетіп қайдағы жайдағымызды, жай барақат жұрт болайық, жайдары жүзді. Ықыласымызды арттырып амалдарымызды, көбірек басып мешітке қадамдарымызды. Жақсыға үндеп дос, бауыр жарандарымызды, жомарттыққа шақырып сараңдарымызды. Тайғанақтатпай тірлікте табандарымызды, түзейік ой мен тілдегі жамандарымызды.